Асфальтталған тегіш жол, үйге тартылған сумен жарық көшелер. Қызыл жараудана қарасты Налобин ауылында тиісті жағдайдың бәрі жасалған. Петропавл қаласынан 58 шақырым жерде орналасқан ауыл жыл өткен сайын көркейіп келеді. Бұны ауыл тұрғындарының өзі растайды. Вода есть, свет горит, все время у нас все есть. Ауыл ішіндегі реттілік көңілімнен шығады. Түнде далаға шықсаң, жап-жарық болып тұрады. Мысалы, кеше түнде ғана қар өте көп жауды. Ал ертесіне тұрсақ, арнайы техникамен жол ашып, көшені қардан тазалап жатыр. Халықтың қамын ойлайтындарына ризамын. Налобина ауылында 40 жылдан бері тұрып жатқан Ләйлә Жансүгірованың зейнетке шыққаны биыл 7 жыл. Нәзік жанды елді мекендегі тұрмысына дән риза. Мұндағы халыққа жасалып жатқан жағдай қаланыкінен кем емес дейді. Ауылдың міне жағдайы мен ойлайым өте керемет. Міне өзіңіз көріп тұрсыз. Мына жолды бәрін міне тазалап, бұны біздің анау шаруашылық қожалығының бастықтары сөз қылмай күнде таңертең мынандай жағдайда жолды тазалап тұрады. Суды мәселесін тоже шешілді былтыр. Біз әр үйде қазір міне мынау біз тұрған мына көше тұр ғой, мына көшеде екі ақ үй ғана суға мына колонкаға барады. Екі ақ үй ғана осы жерде тұратын екі ақ үй. Оның көсі бәрі су үйге енгізілді. Ауылдың алға жылжып, қарыштап дамуына үлес қосып жүрген Орловский екі серіктестігінің еңбегін айтпасақ болмас. 96 жылдан бері жұмыс істеп келе жатқан тегеурінді шаруашылықтың арқасында биыл ауылдық клубты жаңарып, жаңа леп алған. 10 миллион теңге көлемінде жөнделген мәдени орталық шағын кітапхана тренажерлық пен концерт залынан тұрады. Мәдина Мұхамедқалиева мекеме меңгерушісі. Мы открылись 30 августа на День Конституции. Біз 30-шы тамыз Конституция күнде ашылдық. Қазіргі таңда 100-ге жуық тұрғын тұрақты түрде осында келеді. Біз түрлі әдеби, шығармашыл кештер мен тренингтер ұйымдастырамыз. Балалар келіп сурет салып, кітап оқыса, үлкендер арнайы тренажерлық құралдардың көмегімен спортпен шұғылданады. Әнби кештерін ұйымдастырамыз. Тіпті хореограф мұғалімі де бар. Келемдеушілерге барлығы тегін. Владимир Орловский аталмыш шаруашылықтың басшысы. Налобина ауылының мәдениеті мен тұрмысына сүбелі үлес қосып жүрген тәжірибелі аграршы биыл Қызылжар ауданының құрметті азаматы атағын иеленіпті. Урожай у нас был хороший. Биыл бізде егін науқаны жақсы болды. Дегенмен жауын шашынның мол түсуінен астық ылғалды болып кептіруге тура келді. Биыл біз 120 гектар жерге жасымық егіп көрдік. Өнімділігі ойдағыдай болып шықты. Келесі жылы аумағын кеңейтуді жоспарлап отырмыз. Біздің пай үлесінің жері шағын 5,1 гектардан тұрады. Біздегі жұмысшылардың орташа жалақысы 300 мың теңге. Александр Горенко Орловский серіктестігінде 20 жылдан бері еңбек етеді. Зейнетте болғанмен жұмыс істеуге әлі шама шарқын бар дейді. Өзіне тиесілі пай үлесін астық түрінде алған екен. Сонымен қатар жыл сайын ер азаматқа шаруашылықта жұмыс істейтіндіктен қосымша 3 тонна астық берілген. Мен бұл ауылда 30 жылдан бері тұрам. Отбасымда тұрақты, жұмысымда осында. Әйелім осы шаруашылықта наубайханашы. Өзіме ауыл ішіндегі тыныштық ұнайды. Трассадағы жол мәселесі болмаса барлығы жақсы. Биыл пай үлесімде көңілімнен шықтым. Басшымыз Владимир Орловскийге алғысымды білдірем. Қолынан келгенше көмек қолын созады. Налобина ауылының жастары осы адамнан үлгі алса екен дей. Ләйлә Жансүгіроваға да тиісті пай беріліпті. Жыл сайын ақшалай емес, жем шөп ретінде алады екен. Мал шаруа ұстайды ғой, сондықтан мынау жем шөп деген қиыншылығы жоқ. Әр өзі бір пайларын берген үшін, сол міне өздерінің міне жемдерін, астықтарын, мынау шөпті бәрін дайындап алады. Өз семьямен міне біз міне жеммен аламыз, бидаймен аламыз. Бір-бір байға 5 центр бидай келеді. 4 кісі болса, семьямда, сол енді 2 тонна ғой, 2. Жалпы Налобина ауылында мыңға жуық тұрғын бар. Айта кетейік, қызылжарлықтарға Орловскийден бөлек Алекри Агро, Брушкевич, Нелюбин мен Левенцов сияқты серіктестіктер көмектеседі. Ақжүз Мұхатай, Вадим Ударисов, МТРК.